Сәлем, достар, менің есім Қайырбек, мен химия пәні мұғалімімін. Бүгінгі біздің тақырыбымыз моль саны, Авогадро саны және зат мөлшері. Үш түрлі ұғыммен танысамыз. Бірінші, зат мөлшерінен бастаймыз. Мысалға, біз күнделікті тұрмыста әр түрлі затты санаймыз. Алманы санаймыз, бір алма, екі алма деп. Машинаны санаймыз, бір машина, екі машина, үш машина деп. Және ненде санауға болады? Мысал, құмды да санауға болады. Құмды алатын болсақ, құмды қалай санауға болады? Бір түйір деп санауға болады. Бір түйір құм, екі түйір құм. Ал құмды түйір деп санаған ыңғайлы ма, қалай ойлайсыздар? Әрине ыңғайсыз. Оны басқа бір өлшем бірлікпен санаған ыңғайлы. Мысалы, бір уыс құм. Алақанға алатын болсақ, құмды біз бір уыс дейміз. Бірақ оның ішінде қанша түйір болады? Соны ойланып көрдіңіздер ме? 10 мыңдаған 100 мың деген түйір болуы мүмкін. Бір уыс тең 100 мың түйір дейік. Ал кім құмды осылай бір уыс құмды түйірлеп санайды? Ешкім олай санамайды. Неге? Себебі ол ыңғайсыз. Басқа бір әдісі құмды шелекпен санауға болады. Бір шелек құм. Онда одан да көп болады. Ондаған миллион түйір болуы мүмкін. Біз сол құмды шелекті, шелектегі құмды түйірлеп санаймыз ба? Жоқ әрине. Бірақ егер де біз әрбір дананы санауымыз керек болса, біз осыншай санды қолданатын едік. Енді басқа бір заттарды, мысалы, ыңғайлы заттарды қолданған кезде, санаған кезде, алманы алсақ, оны түйірлеп санауға болады. Бір алма, екі алма деп санауға келеді. Кейбір заттар бар, мысалыға, саны өте үлкен. Мысалыға, су. Бір қасық су. Бір қасық су. Көп деп ойлайсыздар ма, аз деп ойлайсыздар ма? Көп емес, азғантай ғана. Оның көлемі, мөлшері. Шамамен 18 миллилитр бір қасық суда. Ал онда қанша молекула су бар екен білесіздер ма? Онда шамамен 3 нөл бар. Бір қасық судың ішінде осынша сан молекула судың түйірі бар екен, данасы. Қалай ойлайсыздар? Судың молекулаларын данамен санаған ыңғайлы ма? Әрине ыңғайсыз. Біз құмды түйірлеп санағанда қиналамыз, су молекуласын түйірлеп немесе даналап санаған одан да қиын. Сондықтан бұл санды біз жай ғана бір сөзбен алмастырамыз. Қандай сөз? Бір қасық суды біз бір моль деп айтамыз. Ыңғайлы ма? Ыңғайлы. Қанша су бар? Бір моль су бар. Қанша су құйдым? 5 моль су құйдым. Мына санды қолдануың қажет жоқ. Бірақ негізінен біліңіздер, оқушылар, сол қасық судың ішінде осыншама дана судың молекулалары бар. Бұны біз қысқарып жасақ болады. Оның дәрежесі ретінде, онда бізден мынандай сан шығады. 6,02 көбейтіп, оның 23 дәрежесі. Бұл молекуланың түйір саны. Молекула. Түсініп отырсыздар, сонда судың ішінде бір молекула, екі молекула, үш молекула деп санаған кезде, осындай санға жеткен кезде, бізде бір қасық суға тең болады екен. Енді оқушылар, мына сөзді жаттап алыңыздар, бұл бізде зат мөлшерін көрсетеді. Яғни, санын. Ненің санын? Ұсақ бөлшектер. Өте ұсақ бөлшектер. Ол құмның түйірі емес. Ол молекуланың, атомның, иондардың бөлшектері. Себебі молекула, атом, иондар құмның түйірінен де өте ұсақ болып келеді. Сондықтан оларды есептеген кезде біз өзімізге ыңғайлы санды, зат мөлшерін қолданамыз. Бұл бізде өлшем бірлігі моль деп саналады. Енді Авогадро санына келетін болсақ. Осы бізде Авогадро саны. Яғни, Авогадро саны дегеніміз ол 1 моль заттың саны, зат мөлшері.
Авогадро санын қолданатын болсақ, ол бізде мына формула бойынша табылады. Яғни, кез келген заттың бір молында осыншама молекула бар деп анықталған. Енді бір мол деген осы сан. Осындай сан болатын болса, оны біз бір мол деп аламыз. Мысалға, бір мол Авогадро санын тұрақты, әрқашан 6.02 10-ның 23 дәрежесі. Және бір мол болатын болса, ол да осы санға тең болады. 0,2, 10-ның 23 дәрежесі. Егер де біз 2 қасық су алатын болсақ, ол 2 мол болады. Сонда 2 қасық судың ішінде 2 мол су болады, ал оның мөлшері саны, яғни молекул саны, 12.4, көп деген 10-ның 23 дәрежесі болады екен. Себебі астындағы сан өзгермейді. Я, түсініңіздер ғой, сонда 1 мол дегеніміз, ол мынанша молекула. Егер де біз 2 қасық алсақ, ол 2 мол болады, ол мынанша молекула. Егер де біз 10 қасық алатын болсақ, мына сан 10 есеге көбейеді екен. Осымен оқушылар, біз қазір бірнеше тапсырма орындаймыз, және мольді, Авогадро санын табуды үйренеміз. Қазір бірнеше тапсырма орындаймыз. Біріншісі, зат мөлшері 1,5 моль болатын қосылыстың молекул санын анықтаймыз. N тең 1,5 моль. Осының зат мөлшерін молекул санын анықтайық. Формула бойынша N тең N бөлінген Авогадро саны. Ну, белгісіз, да? Осы жерде бізде зат мөлшері 1,5 моль. 1,5 мольді көбейтеміз Авогадро санына 6.02 10-ның 23 дәрежесі. Тең болады 9.03 10-ның 23 дәрежесі. Осымен бізде 1,5 моль затта 9.03 10-ның 23 дәрежесі молекула болады екен. Келесі тапсырма. Молекула саны 0.9 көбейтеген 10-ның 23 дәрежесі бар темірдің атом саны, яғни осынша атом болатын болса, оның зат мөлшерін анықтау қажет. Ол үшін осы формуланы қолданамыз. N тең зат мөлшерін табамыз. Атом саны 0.9 көбейтеген 10-ның 23 дәрежесі бөлеміз Авогадро санына 6.02 10-ның 23 дәрежесі тең болады. Бұның қатынасы 0.14:55 моль. Яғни, осынша зат мөлшерде болады екен, тең болады екен. Келесі тапсырманы орындасақ, көмір қышқыл газының формуласы мынадай: CO2, онда бір атом көміртек, екі атом оттек бар. Осы 0.15 моль көмір қышқыл газының құрамында қанша атом оттек бар екен? Бірінші, 0.15 моль көмір қышқыл газында қанша жалпы молекула бар екенін анықтауымыз қажет. Ол үшін молекула санын формула бойынша анықтаймыз, көбейтеміз 6.02 10-ның 23 дәрежесіне. Тең болады жартысы 3.01 10-ның 23 дәрежесі. Бұл бізде 0.5 моль көмір қышқыл газында осынша молекула болады. Ал енді осынша молекула көмір қышқыл газында қанша атом оттек? Әрбір молекула көмір қышқыл газында 2 атом оттек. Яғни мынаның 2 есесі, көбейтеміз 2-ге. Тең болады 6.02 10-ның 23 дәрежесі атом оттек болады. Оттек атомы. Осымен оқушылар, біз бүгін зат мөлшерін, оған есептер құрастырып, Авогадро санын түсініктерін қарастырдық. Бүгін мен осы сабағымыз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, видеоның астына жазыңыздар. Мен міндетті түрде жауап беремін. Сау болыңыздар.